Ассалаумағалейкум, барша қазақ елі, сәлеметсіздер ме? Барлығымыз қазір мына Қытайдың сансыздаған қылмыстарын сонау Қытайдан келіп тек қана осы жаққа білдік. Қытайда құлағымыз керең, көзіміз соқыр, барлығы солай болып жатыр. Ең алғашында ойлайтынбыз, бізге сонау кішкене кезімізден бастап миымызға тек қана компартия жақсы, Қытай жақсы, дүниеде мұндай мемлекет жоқ, халықтар сондай байша тұрмыс кешірді деп біздің миымызға сіңірумен болды. Алайда осы жақынғы бірнеше жылдан бері болып жатқан барлық жағдай шынында шындырады. Қазір Қытайда болып жатқан кейбір жағдайларды айтсам, мүмкін таңғаласыз, мүмкін таңданасыз, мүмкін сенбейтін шығарсыздар. Әрине, ер адам болған соң әрқашан өзінің мойнындағы өзіндік міндетті атқару міндеті. Мен де сол міндетімнің бірі деп ойлаймын. Қытайдың өз басынан өткен бір қылмысын әшкерелемекшімін. Әрине, бұл қылмыс жасырылу күйінде қалды. Өйткені бұл қылмысқа міне биыл бір жыл толуға 2 күн қалды. Яғни 2018 жыл 24 желтоқсанда болған оқиға болды. Ол кезде мен өзім Күнес ауданында болатын, белгілі бір компанияда істеп жатқанмын. Содан өзімнің үйімдегілер шақырды, шақырған соң енді белгілі жұмыстарыма бардым. Десе де көшеде тірі жан тісті баққа қалмаған, барлығы көшеде жүрген адамның өз аузына маска тағып алған. Бұл қалай болды деп мен жай ғана елемей жүре бердім. Алайда үйіме келетін болып, аяқ астын тағып жүріп көшетін болдым. Сондықтан енді үйдегі жүктерімді, дүниелерімді тасуға тура келді. Сосын белгілі бір адамды іздеп бардым. Яғни ода көлік бар болатын. Сосын көлікті іздеп барып, содан ал жерде тұрдым, әлгілерді қарбалас екен. Сосын аяқ астынан маған бір жөтел келді. Олардың барлығы аузымды таңып алған, сөйлемейді. Не болып қалды дедім. Менің ешқандай аузымда таңуда, маскада ештеңе жоқ. Сосын біраз тұрғаннан соң аяқ астынан жөтеліп, екі өкпем сығылып, құсуға дейін бардым. Құсқан кезде қан аралас құстым. Содан құсып, әлгі жерде енді скорый деп қояды ғой енді осы жақта, яғни шұғыл құтқару дейді. Сол сияқты машина шақыртамыз ба деген едік, өзіміздің бір жергілікті кісі бар болатын. Ойбай, дереу оттегімен тыныстандыру керек деді. Сосын соларға оттегімен тыныстандырдым. Оны шақырып есімде болмады. Менің ойым тек қана аяқ астынан тұмыраттым ба деп ойладым. Соның арасында біздің қыстақта, яғни ол кезде Вишатта, қазір енді Қытайдан келген кісілердің барлығы біледі, әр қыстақтың өзінің тобы болады, группалар яғни. Сол топта жариялап қойыпты осындай белгілі жерден, яғни улы газ шыққан деп. Улы газ болғанда әскери маневр өткізген деп. Оны мен естімеппін. Сосын алғы жерде бардым, емханаға бардым. Емханаға барғанда таң қалдым. О, ғажап міне. Бері болғанда 30-да 40 адам менің өз көзіммен көрген. Ал енді көрмеген басқа балансада қанша адам жатыр, оны білмедім. Негізі 100% аз ұлттар. Арталында ешқандай бір Қытай болған жоқ. Барлығы уланып жатыр. Ішінде 70-тегі қарт кісілер бар. Жеті айға ташпаған балалар бар. Барлығы уланып жатқан. Оларға енді барлығы сес тама дейсіз ба, барлығы салып қойған, барлығы тексеріп жатыр. Маған да дереу өкіл салды, барлығы құсып жатыр. Соң бұл таңғал, бұл не жағдай деп жанындағы кісілерден сұраған едім. Осындай белгілі бір жерде әскери казармада, яғни әскери маневр өткізген. Дәл сол аралықта, яғни мына қытайшада ең аудандық қояды енді бұны, бір жақта не деп айтады білмедім, түтін шығатын нәрсе. Сосын сол ысты төк келді, барлығымыз негізінен содан уланыптық. Сонда мен бұл таңғалым, әлгі жерде жатып бүкіл ауданның басшылары, әкімдерінен тартып барлығы бізге келіп кешірім сұрады. Ойбай, осындай болды деп. Осындай әскер маневрде осындай болды деді. Мен таңғалдым, бұл не үшін тек қана аз ұлттарда бұндай болады? Мәселен, сол өзім тұрақты жасап жатқан жерде көптеген Қытай халқы бар. Олардан бірде біреу балансатып жатқан адам көрмедім. Сонда олардың барлығы үйінде жатып қалды ма, ұйықтап қалды ма, немесе көшеге шықпады ма? Ол мүмкін емес қой, ол көшеге шықпау деген нәрсе. Содан жаттым, 2 күн балансада жаттым. Алғы жерде біздің телефонның барлығына ешқандай ешкімге айтуға болмайды, құпия сақталсын, барлығын айтып жатыр, ішпек жемек келіп жатыр. Сөйтіп аузымыз жапты. Содан ертеңінде сауықтым, бірталай өкіл ұрды. Содан шықтым, шыққаннан кейін аралықта біраз уақыт өткеннен кейін басыма ауыра бастады. Бірте-бірте ауру күшейе бастады. Дәл қазір енді 8-9 қазақстанға кеттім.
қазір мен өзімнің ауру жағдайымды айтатын болсам, үнемі көзім қарауытады, басым ауырады. Неге екенін өзім де білмеймін. Аяқ астынан басым ауырып, неше рет жығылып қала жаздаған кездерім болды. Оның барлығы жай ғана тұмаудан болар, қанасық болар деп жүрдім. Алайда осы қазақстанға келгеннен кейін осы ата жүз ертілеріндегі серік жан ағаның сұхбаттарын көру барысында осы бекзат ағаның айтқан және гүлжан әпекеміздің айтқандарын барлығын естіген соң бұндай бір сұрқиялық жатқанын білдім. Десе де ол сұрқиялықты мен айтуға батына алмаймын, өйткені мен қазір қазақстан азаматы емеспін, әлде қытай азаматымын ғой. Бірақ беріп қойдым, енді жақында шығады деп ойлағанмын. Бұйырса шығады. Дәл сол кезде өзімнің бет бейнемді ашық түрде барлығын айтуға дайынмын. Бұл нағыз шындығым. Енді мәселен, менің өзім ойлаймын, сол кездегі 40-50 адамнан мен сияқты ауырмағандар жоқ дегенге мен сенбеймін. Қанша ауырып жатыр оның бәрін жасырын қой, ол жақта барлық құрсауланған, барлық шектелген. Ол жақта негізі көзіміз соқыр, құлағымыз керең, аузымыз мылқау. Осы жаққа келіп нағыз демократия қалай, адамдардың нақтылы адам құқықтың қандай болады екенін біліп жатырмын. Сондықтан өз басымнан өткен осы әңгіме айту арқылы, яғни сол кезде менімен қатар ұлданған кісілер болса, ол кісілеріне бір қатар денсаулықтарын тексертуін шын жүректен үміт етемін. Яғни мен ол жақта тексерттім, ешқандай әңгіме жоқ деді. Ал не үшін басым ауырады, не қан басым жоқ? Мен өзім жап жас жігітпін, кім біледі, сол ретке ұланғаннан кейін мен қаншалық ғұмырым қысқарды, қаншама жасым қысқарды, денсаулық организмдер қаншалық зақымдалды, оны тек бір құдай біледі, екіншісі бір қытай біледі. Одан басқа ештеңе айта алмаймын. Енді сол уақиғаның толғанына міне бір жылға таяды, екі ақ күн қалды. 24-ші күні нақ сол уақиға толған күн болады. Сол кезде кішкене баланың қалы не болды, ал енді ана ата апаларымыздың қалы не болды, оның барлығы бізге қазір жұмбақ, мен үшін жұмбақ. Енді ол жақтағы кісілер қалай біледі, оны білмедім. Міне өзіңіз ойлаңыз, қытайдың қаншалық жауыздығын. Мәселен, бұлардың қазір мына ол жақта қан тексеру, бұл мәселен жыл сайын тежеңдік қой, яғни денсаулық тексеру, қанымызды, генімізді, көз нұрымызды барлығын алады. Сонда өзім қазір ойлап көрсем, оның барлығын тегін алып жатқан жоқ. Біздің генімізге, мәселен өздерінің геніне ауыртпайтын түрде сонда химиялық қарулар жасап жатыр ма деген күмәнім бар. Өзіңіз ойлаңыз, әйтпесе не үшін 100% сол аз ұлттар қазақ пен ұйғыр уланады, не үшін бір қытай уланбайды? Міне бұның өзі қаншалық жұмбақ сыр. Жарайды, айтарым осыншалық болсын. Рахмет, сіздердің осындай сол жақта қаншама қиналып жатқан қандастарымызға көмектестіңіздер. Өнімен тағы бір жағдай, менің өзім туысқандарым барды, соларға үйренуге кіріп шықты. Олардың көрген күнін көрсеңіз, қазір барлығы ауырып жанып кетті, денсаулықтарынан айырылды. Міне өздеріңіз ойлап көріңіздерші, қадірменді қазағым.